Халқымызда тұрмыс салтшыларының ең көп тарағандарының бірі сыңсу. Ұзатылған қыз өз босағасынан аттанар алдында ағайын туғандарын аралай, байша айтқанда қоштасады. Бірақ бұл дәстүрлі қоштасу емес. Жеңгесін ертіп ағайындарын аралап жүрген қыз жай жүрмей. Ол өзінің балалық дәуренінің, оң жақта бұлғақта өскен бақытты күндерінің өткендігін, аяулы ата-анасының, туысқандарының өзін мәпелеп өсірудегі еңбегін өлеңмен айта жүріп өксиді. Ондай өлең жырды сыңсу дейді. Жаңа түскен келінді туыс туған, көрші көлем, білек жегі жақтар үй көрсетуге, яғни есік ашарға шақырады. Мұның мағынасы келін отбасымен танысып, үйге келіп жүрсін деген сөз. Бұл үйге келін құрбау бармайды, қаде жорасымен барады, оны үлу дейді. Бұл мәселені шақырған үйдің дәрежесіне үлкен күші деген мағынада келіннің енесі шешуі керек. Құйрық бауыр жедің бе, құда болдым дедің бе? Екі жақ келісіп құда болған жағдайда оларға құйрық бауыр арнаулы сыя келеді. Әкелуші ел бауырдай жақын, құйрықтай тәтті болыңдар деп тілек білдіреді. Одан барлық құдалар ауыз тиеді. Құйрық бауыр қазақ дәстүрінде құда болудың заңды белгісі ретінде құжаттай болып бекітілген. Жаңа туған нәрестенің алғашқы көйлегін ит көйлек деп атайды. Өйткені ол кәдімгідей көйлек сияқты келмейді, жүрмелеп, іліп қанаты кеп. Бала қырқынан шығарылғаннан кейін әлгі көйлекке тәтті түйіп, оны иттің мойнына байлап жібереді. Итті балалар қуып жетіп, немесе шақырып ұстап, тәттісін бөліседі. Иткөлекті баласы жоқ келіншектер ырым қылып алады. Иткөлек атының шығуы оның иттің мойнына байланғанында емес, халық итті жеті қазынаның бірі деп бағалауында жатыр. Тыштырма. Сәбиді бесікке салар кезде бесіктің түбегі тұратын тесіктен құрт, ірімшік, тәттілер өткізіп, тышты-тышты деп ырым жасайды. Және оны тыштырма деп атайды. Тыштырманы әйелдер ырымдап бөліп алып, бала шағаларына үлестіріп береді. Халқымыздың бұрынғы салты бойынша күйеуі қайтыс болғанда оның жесірі ерден кетсе де елден кетпек жоқ. Аға өлсе іні мұра деген қағидамен әменгелі жолмен күйеуінің аға не інісінің біреуіне өзінің таңдауы бойынша тұрмысқа шығады. Жесірді басқа жаққа жібермеудің бірнеше әлеуметтік маңызы бар. Біріншіден әйелде оның балалары да туыс туғаннан бөлінбейді, ру ел қауымдастығында бірге тәрбие алады. Өмірде тұрмыста қағажу қиындық көрмейді. Екіншіден жесірдің кетуі сол елге үлкен мін саналған.